Келесі балықтар. Балықтар. Жұлдыз жорамалда сізге аға аркан ілулі адам шыққан екен, яғни ілулі адам. Қазірдің өзінде сізге екі бірдей аға аркан шығып тұр, яғни бұлда бір маңызды мәселелерді көрсеткісі келетін болар. Ілулі адам жылдық жорамалда шыққан кезде әрине бұл адамның біреуден немесе бір нәрседен тәуелді болуы, сөйтіп мәжбүрлі түрде кейде тіпті өз еркімен бар уақытын, күшін, дүние мүлкін құрбандыққа беруі, уақытын құрбандыққа беруі, мінекей сондай жағдайлар болуы мүмкін. Сондықтан сол ілулі адам аға арканы сізге сәл кідіріс жасап, өз әрекетіңізге баға беріп, жаңа көзқарасқа ие болу қажеттігін көрсеткен болатын. Енді мына шыққан аға аркан, мен бұл аға арканға уақыттың періштесі деп ат қойып алдым өзім. Бұл карта сіздің өміріңізге біртіндеп, өзінің уақытымен, тыныш жағдайда өзгерістердің жіберілетінін көрсетеді. Енді бұл уақытта сіз жоғарғы күштердің, яғни бірінші жарты жылдықта сіз жоғарғы күштердің қамқорлығында боласыз. Ата-бабаларыңыздың, періштелеріңіздің қолдауын сезінетін боласыз. Енді асыққан шайтанның ісі деп айтады, сондықтан сізге бұл карта шыққан кезде айналаңызға асықпай, сабырмен, өзгерістерді күтумен, өзіңіз де күтумен бірге, өзіңіз де сол өзгеруге жайлап дайындаласыз дейді. Яғни асық қажеті жоқ. Сол кезде мінекей келесі карта ғалам уақыт періштесімен бірге асықпай кеңею мен жетістіктерге жол ашады. Яғни тілектеріңіздің орындалуына қолдау береді. Соның дәлелі бұл таро картасының ең мен жақсы көретін карта. Яғни кез келген қарым-қатынастағы нағыз махаббат ол шартсыз махаббат. Мысалы, баланы біз баламыз болғаны үшін сүйеміз ғой. Оны шарт қою арқылы сүю мүмкін емес. Сондықтан сіздің ерекшелігіңіз сол өмірді, әдемі табиғатты, айналадағы барлық әдемілікті шартсыз махаббатпен сүйесіз. Сіздің сол ерекшелігіңіз екен. Өйткені сіз сезімтал, жаны нәзік адамсыз. Бұл карта сізге жаратқан астау толы алдыңызға сыйлық әкелемін. Не істесең өзің біл дейді. Яғни сіз барлық жақсылыққа лайықтысыз деген сөз. Онда сіз шынымен де барлық жақсылыққа, бай, қуатты өмірге лайықты жан екеніңізді, сәнді өмірге лайықты жан екеніңізді біліп жүріңіз.